сені бір жерден көрдім ба, көрген сияқтымын ба, білмеймін, біреуге ұқсайсың сен. Жүр. Міне, үйге де кел. Түсіндіңіз бе? Жеттік ау. Рахмет, айналайын бауырым. Көп жаса, айналайын, бақытты бол, рахмет көп көп. Апай. Жақсы, айналайын, мейлі. Апай, жолақшы. Ей, жаным, сен де қоймайды екенсің, ақ бата беріп жатырмын, жақсы сөз жарымыз деп. Мейлі, мә, жұғысты болсын. Тойдан келе жатырмын, құдалықтан. Сен де қыз ұзатып, келін түсір. Айналайын, мен сияқты жақсылық көр. Жақсы, аман бол. Я, апай, тоқтаңыз. Мен лохқа ұқсап тұрмын ба? Е, жаным, жаным, жаным. Бәсе, кімге ұқсайды десем, тұпа-тұп лоқ. Лоқтың аузынан түскендей аумай қап. Әй, қалай, лоқ аман ба? Кластасым ғой, бірге өскенбіз. Айналайын, лоққа сәлем айт. Жақсы, айналайын, рахмет.